5-ші тамыз халықаралық бағдаршам күні. Осы орайда Алтын Бесік балабақшасында арнайы танымдық шара ұйымдастырылды. Мұнда кішкентай ұл-қыздар жолда жүру ережелерін қаншалықты білетіндіктерін көрсетті. Сонымен қатар ән айтты, өлең оқыды. Велосипед пен самокатты тізгіндеген мына бүлдіршіндер бағдаршамның әр белгісіне мұқият назар аударуда, өйткені жол қателікті кешірмейді. Кенеттен қызыл, сары, жасылды шамдар істен шықты, бірақ жүргіншілерге бірден қолтемір көмекке келді. Осылайша бірер сәтте жол қозғалысы қайта ретке келді. Мен жолды жесім білем, оның маған бала бақшада үйретер. Мен жолды үзілу ережесін білемін. Қызыл замса, тұлу келек, салы замса, дайындалу келек, жасыл замса, үзілу келек. Осылайша мен бағдаршамнан өтем. Міне осы кішігірім ғана көріністе балғындар жолда жүру ережелерін жақсы білетіндіктерін іс жүзінде дәлелдеп шықты. Олардың барлығы балабақша қабырғасында арнайы дайындалған бағдарлама аясында жолда жүріп тұру тәртіптерін үйренеді екен. Жалпы жолда жүру ережесі бойынша құрылған арнайы авторлық бағдарлама бар. Оқу жоспарына құрылған және соған барша құрал жабдықтар бар. Осы қамтамасыз етілген. Сондай халықаралық бағдаршам күніне орай Алтын Бесік балабақшасының тәрбиеленушілері түрлі таппақтар мен әндер айтып жұмбақтар шешті. Бүгінде осы мектепке дейінгі білім беру мекемесінде 350 ұл-қыз тәлім тәрбие алады. Тоқжан Ақмағамбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.